қырғызстанда өткен парламент сайлауының нәтижесін бес партия мойындаудан бас атамекен реформа социал демократтар азаттық және ұлттар бірлігі өкілдерінің сөзінше сайлау алды науқан кезінде заңсыздықтарға жол беріліп дауыс беру қорытындылары бұрмаланған айта кетсек бірнеше сағат бұрын қырғызстан орталық сайлау комиссиясының жүйесінде механикалық ақау болды ол таратқан ресми деректерге күмән туындап отыр бюллетеньдердің тоқсан жеті пайызы саналған соң қорытындыға сәйкес парламентке алты партия өтті ең көп дауыс жинаған жұрт сенім ынтымақ саяси блоктары президент садыр жапаровқа жақтас сондықтан кей бақылаушылардың сөзінше бұл сайлаудың нәтижесі мемлекет басшысының ақпалын алдағы уақытта тіпті күшейте түспек